Өңіріміздің белсенді жастары қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығында мүгедектің қол жеткізе алмай жүрген арманын орындады. Өскелең ұрпақ 60 жастағы Алексей Руденко тұрып жатқан үйдің бір бөлмесін жөндеді. Олар ескі тұз қағаздарын ауыстырып, жылу құбырларын сырлап, терезелерін қыс мерзіміне дайындап берді. Толырақ келесі бейнематериалымызда. Алексей Руденко бірінші топтағы мүгедек. 2010 жылы жаңа жыл мерекесі қарсаңында Ресейге жолдастарын құттықтауға бара жатқанда жолда көлік апатына ұшырап, аязда қол аяғы үсіп қалған. Ауруханаға ауыр халде жеткізілген Алексей Руденконың дәрігерлер аяғын тобығынан және қолының саусақтарын кесуге мәжбүр болады. Содан бері қария 3 бөлмелі үйінде 4 жыл бойы жападан жалғыз тұрып келеді. Баспанаға қарауға оның мүмкіндігі жоқ. Үйін бір жөндеп алу арманына айналған. Қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығында өңірдің белсенді жастары кембағал жанның ойын жүзеге асыруға көмектесті. Бүгін біз осы мүгедек адамдарға көмектесу үшін енді айлықтан байланысты біз жастар болса ОСКС-ге келіп отырмыз. Бірінші қазан күнінде ОСКС-ге келіп, қариялар күнімен құттықтап, мәселесін айтқаннан кейін біз енді 2-3 күннен кейін біз осындай спонсор арқылы және өзімізді коллектив арқылы және жастардың ұйымдарын білесе біз сондай жұмыс істеп жатырмыз. Бір бөлменің тұз қағаздарын Петропавлдағы Гедеон құрылыс материалдар дүкені тегін берген. Қабырғалардың жаңа тұз қағаздарын жабыстырып болғаннан кейін жастар үйдің еденін жуып шықты. Әзірше қалған екі бөлме тағы бір мейірімді демеуші пайда болғанға дейін мүшкіл халде қала бермек. Осындай көмек арқылы біз барлық емес енді шамамыз жеткенше осындай мүгедек адамдарға көмектесіп, өзіміздің еліміздің даңқын көтеріп, осындай ауызбіршілік жасап отырмыз. Алексей Руденко мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек көрсетіп жатқан жастардың бастамасына ризашылығын білдірді. Мен осы көмектері үшін жастарға шексіз алғысымды айтамын. Кеше естігеннен бері жүрегім әлі ауырып тұр. Бұндай менің түсіме де кіріп көрмеген. Басында сенбеген де, енді міне жастар келіп бөлмемді жаңартуда. Мен бұған қуаныштымын. Шексіз алғысымды айтамын. Өңірдің белсенді жастары айлық аясында осыған дейін тағы 7 адамға көмек көрсеткен. Риат Шони, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.